Кеше Чемпиондар Лигасының 8-1 қарымта ойындары аясында Мадридтік Реал немістің Шальке 0-4 командасынан жеңіліс тапты. Реалдың алаңында өткен матч 4-3 есебімен қонақтардың пайдасына шешілді. Кездесудегі есепті Кристиан Фукс ашты. 5 минут өте Криштиану Роналду жауап доппен таразы басын теңестірді. Бірінші таймның соңына дейін екі жақ тағы да бір-бір доптан салды. Үзілістен соң Реал өз ұпайларын еселей түскенімен, қонақтар ойын соңына дейін 2-1 гол салып, кездесуде жеңіске жетті. НБА-ның қазіргі чемпионы Сан-Антонио Спёрс кеше өз алаңында шығыстың көшбасшысы Торонто Рэпторсты қабылдады. Кездесу 117-107 есебімен Спёрстың пайдасына шешілді. Алаң иелерінің құрамына Кавай Леонард өте нәтижелі ойын көрсетті. Ойын барысында ол допты 11 рет қабылдап, 24 ұпай жинады. Сондай-ақ 9 ұтымды пас беріп, 23 ұпайды еншілеген Тони Паркерді ерекше атап өтуге болады. Торонто командасына 32 ұпайда Кайл Лоури әкелсе, Демар Дерозан оған 21 ұпай қосты. Дегенмен бұл көрсеткіш жеңіс үшін жеткіліксіз болды. Нәтижесінде Рептерс қатарынан 4-ші рет жеңіліске ұшырады. Американдық Инден Уэллс қаласында BNP Paribas Open біріккен теннис турнирі тұсауын кесті. Бұл айтулы додаға қазақстандық спортшылар да қатысады. Ертең ерлер арасындағы жекелесінде екі отандасымыз өнер көрсетеді. Михаил Кукушкин канадалық Вашек Поспишилмен ойнаса, Андрей Голубев неміс теннисшісі Дастин Браунмен кездеседі. Бұл Кукушкин мен Голубев үшін Қазақстан құрамасының Дэвис Кубогы 8-1 финалындағы жеңісінен кейінгі алғашқы турнир болмақ. Сондай-ақ әйелдер арасында квалификациялық ойындардан сәтті өткен Юлия Путинцева бірінші айналымда чех спортшысы Тереза Смитковамен күш сынасады. Ал Зарина Диас Харвадонна Викишпен тартысқа түседі. Қазақстандық кәсіби боксшы Бекман Сойлыбаев Лос-Анджелесте өткізген соңғы жекпе-жегінен оралғаннан кейін SportPro News-қа эксклюзивті сұхбат беріп, 3-ші раундта нокаутпен ұтқан Хосе Гомеске қарсы кездесу жайында әңгімеледі. Мен үшін өте қиын қарсылас болды, ыңғайсыз боксшы болды. Жақсы дайындалған себебімен жеңіске жеттік. Ол боксшы мен ұрады да сразу басын бұқып болады, тыстап алады. Маған қарағанда көп кәсіпқой бокста көп рингке шыққан, опыты бар. Сондай-ақ боксшы биылғы жылғы Америкада 2, Қытайда 1 және Астанада 2 жекпе-жек өткізуді жоспарлап отырғандығын айтты.